Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен Хард Сквад. Достар, біз бүгін жаңа конкурс ұйымдастырайын деп шештім. Және де, достар, бәріңе де ассалаумағалейкум. Көп видео шықпай кеткеніне кешіріңіздер. Просто мен вообще деген уақытым болмады, сабақ, спорт дегендей. Және де бүгін біз сіздер үшін конкурс разыграть ететін боламыз, новичоктарға, әрине. Өте мықты және везучий аккаунт. Міне, достар, кірдік аккаунтымызға. Достар, видео болмағанына өте кешірім сұраймын. Осы видео ұнаса, каналымызға тіркеліп кетіңіздер. Міне, достар, осындай аккаунтты разыграть етемін. Онда бізде Халк бар және де для новичков. Міне, бізде, достар, міне, бізде екі парашют бар, ондай көп зат жоқ. Және мынандай доска бар для новичков. Достар, және де аватарка, міне, фонды қараңыздар. Енді біз оружиені қараймыз. Оружиядан мынандай горизонт, не бар, М14 бар. Және де бізге ең маңыздысы скар, водный скар навсегда. Достар, міне, осыны разыграть етемін боламын сіздерге. Міне, достар, складта бізде мынандай Халктың киімі бар және қызға қазір көрсетемін. Бізде қызға, міне, бізде үш персонаж бар: Андрю, Максим, София. Және де, достар, міне, Софияға мынандай киім бар. Достар, міне. Осындай киім, не больше киім джекпоттан түсіріп алдық. Достар, бұл конкурстың шарты: осы аккаунтты ұтқыларыңыз келсе, осы видеоның астына комментарий жазып, обязательно подписаться етіп және лайктарыңызды басып кетіңіздер және колокольчикті басып қойыңыздар. Алейкум, сау болыңыздар, достар.